Іші тар адам нақты бір өз дұшпанына қастық қылғандай, өзін өзі кейістікке ұшыратады. Менменнің тобасы жүрмес. Менмендік туған анаға да жақпас. Тәкәппарды Тәңірі сүймес. Тәкәппардың кісісі өлсе, жалғыз жылайды. Кең пейілге ас көп, менменге тас көп. Тәкәппарды семірткен малы ойнақтап жүріп қасқырға кезігеді. Тасқан төгілер, іскен жарылар. Шалдуар мінезді шайпау сөзді. Қарамық өзін бау санайды, төбе өзін тау санайды. Кемтар болсаң, жоқ дүниеде бар болар, менмен болсаң, бар нәрседе жоқ болар. Сіз біз деген ауызға мен деген түспесін. Бақан аттаған жарымас, балта аттаған байымас. Асқанға аспан да аласа. Өзінің қисықтығын білмей, өзгенің түзулігін білмейді. Өзім білем деген өлер, көп біледі деген күлер. Шонтайына шойын қаптағандай. Өзімшілдің іші тар, ойы шартық. Өзім білем деген өрге баспас. Өзгеге деген өседі, өзіме деген өшеді. Мақтаншақ бар ақылын мақтанға тауысады. Мақтанған мастан бетер. Біреудің түйе дейін көрмеген түйме дейді не қылсын? Өзінің кетпендей мінін көрмеген біреудің инедей мінін көреді. Жапалақ құс мақтанса, жардан тышқан алдым дер. Жаман адам мақтанса, жақсының аяғынан шалдым дер. Оттай орақшы, жаудай қарақшы. Бір жерде білгір, бір жерде мінгір. Көңілі көкте, басы жерде. Пышағыңның күмісіне қарап, өтпесіне болайын. Білемін деп мақтанба, сенен де білгіш табылар. Есердің мақтанғанынан естінің даттаған артық. Үрлеп ішіп, шайқап төгеді. Қасқыр ішігі бар кісі жолдасының тоңғанын білмес. Пайда мақтан әуес қой, шайтан ісі. Көзіне мақтама, сыртынан даттама. Көре алмаушылық бақталастық екі туып бір қалғаныңда да болады. Осыны ойлағанда менің жетістігіме неге қуанбады деп өзгелерге өкпелеу ақымақтық. Өз тағдырына риза болмағандар басқасының бақытын қызғанады. Ағайынның ішінде бір жақсы бар болса, қаумалаған көп жаман сол жақсыны көре алмас. Әр адам өз ішіне өзі үңіле білмегі, іштарлығын құштарлыққа жеңдірмегі ләзім. Көре алмаушылық деген бәле іштарлықтан шығады. Осы кесапатты дерт кесірлі сырқат меңдеп кеткен секілді. Надандар білімді адамдарды көре алмайды. Көре алмаушылық жүректегі у. Бар ағайын асырай алмайды, жоқ ағайын көре алмайды. Жаман адам өзі бола алмайды, болғанды көре алмайды.
Іші тар адам нақты бір өз дұшпанына қастық қылғандай өзін өзі кейістікке ұшыратады. Мұртқа өкпелеп жүргенде сақал шықты. Бөдененің ұясын көр де етіне өкпелеме. Туысқан өкпеге тепсе де өлімге қимайды. Қалыңдығына өкпелеген күйеу қайнысына сәлем бермейді. Бетке өкпелеп тоныңды отқа жақпа. Үйіңе келгенде үйдей өкпеңді айтпа. Ағайында өкпе барда кек жоқ. Қарғаның кәрісін кім айырар, қарғаштың өкпесін кім қайырар? Көңілің көктем болса, өмірің жаз болады. Айдының ашық болса, аққу мен қаз қонады. Сыртқы бет бейнеме неғұрлым көбірек көңіл бөлінген сайын, ішкі қайрат жігерім соғұрлым көп мүжіле түсті. Адам қарын тойғаннан гөрі көңіл тойғанға риза. Сарғып өткен көңіл мұңлы, босқа кеткен уақыт мұңлы. Күн жылытпайтын суық көңілді сөз ғана жылыта алады. Бұл өмір өткінші, шын екен деп қатты беріліп, елдің көңілін қалдырып, кісі бетін жыртпа. Адамның көңіліне қарап сөйлеу үлкен имандылықтың белгісі. Көңілдегі көрікті ой ауыздан шыққанда өңі қашады. Ашық көңілді сауықшыл ел-жұрттың баласы да сауықшыл ер болмақ. Сабыры жоқ мынау сойған көңілге сарсаңдықтың азабы да аз бірақ. Көңілі өсіп мейманасы асқан адам кәрілікті мойындамайды. Имансыз көңіл кірмен тең. Шын сүйген қасіретті көңіл қашанда асқақ. Ынта талап және көңіл кәсіптің анасы. Ынтасыз талаптанбай, көңілсіз атқарылған тірлік оңама. Көңіл мейман дүниеге.